Саламатсыздар ма студенттер? Бүгінгі біздің тақырыбымыз құрастырмалы темірбетон және бетон бұйымдары деп аталады. Құрылыс материалдары және бұйымдары пәнінен. Бүгінгі тақырып бойынша енді біз мынандай мәселелерге тоқталамыз. Бетон және оның түрлері, бетонның қасиеттері, оларға күтім жасау, Қазақстандағы бетон өндірісі, темірбетонның құрамы және оның қасиеттерімен танысу, және құрылыста қолданылатын темірбетон бұйымдарымен танысып, сосын отандық және шетелдік ірі конструкциялар темірбетоннан жасалған, сонымен танысамыз. Бетон дегеніміз бұл жасанды тас материал болып табылады. Бұның құрамына не кіреді? Бетонның құрамына жаңағы цемент, су, әртүрлі толтырғыштар қосу арқылы алады, және де қатаюға дейін бұл бетон қоспасы деп аталады. Қатайғаннан кейін бетон материал болып саналады. Құрылыста бетондарды әртүрлі топтарына байланысты, толтырғыштарына байланысты бөледі бетондарды. Және сонымен қатар орташа тығыздығы, байланыстырғыш түріне байланысты да топтастырылады. Бетон бұл тау шайыры деген мағынаны білдіреді. Жалпы құрамына енді жаңа айттық, тас материал болып табылады. Жасанды тас материалы байланыстырғыш заттарға цемент, гипс, алебастр, әктас, әртүрлі материалдар, осындай материалдар қосады. Оны сонымен қатар толтырғыштар, жаңағы материалдар құм, малта тас, қиыршық тас қосады. Соның нәтижесінде бетон алынады. Жаңа айттық, бетонды 4000 жыл бұрын егер бетонның тарихына тоқталатын болсақ, ежелгі Месопотамияда белгілі болған, одан кейін Римде қолданған, 1824 жылы Портланд цементті патенттегеннен кейін 1796 жылы Джеймс Паркер римдік цемент деген атпен патенттеген. Жалпы әлемде жаңа бетон өндіруден Қытай мемлекеті алдыңғы орындарда тұр. Енді бетонның ең негізгі қасиеті бұл оның беріктігі. Себебі тасқа қарағанда, мысалы таспен салыстыратын болсақ, бетон өте берік материал болып табылады. Бұл жаңа айттық, бетон бұйымдарының маркасымен, созылуымен, иілу кезеңіндегі жаңағы әртүрлі шектермен сипатталады. Енді бетонның құрамына жаңа айттық, цемент пен құм кіреді деп. Бетонды алғаш рет римдіктер жаңа күмбезге, аркаға пайдаланған. Одан 18 ғасырларда батыс Европаларда пайдаланған. Ал 20 ғасырдың 40 жылдарынан бастап өзіміздің Қазақстанда да бетон өндірісі кеңінен қолданыста, қарқынды дамып келе жатыр. Қазіргі кезде Теміртау, Павлодарда кеуекті бетон шығарса, Алматы, Астана, Семей қалаларында керамзит бетон, Теміртау қаласында отқа төзімді бетон өндіріледі. Енді бетонның жаңа айттық, негізгі шикізаты цемент болып табылғандықтан цемент өндіруге тоқталып кетейік қазір. Цементті енді өндірудің құрғақ әдісі деген бар. Сол бойынша мысалы клинкерді өндіруге бор және сазды карьерлерден жаңа арнайы экскаваторлардың көмегімен қазып алып, автокөліктерге тиеп, оларды арнайы жаңағы цемент заводтарына жеткізіп отырады. Енді жаңа цементтің табиғатта бұл таза күйінде кездеспегендіктен цементті жаңағы неше түрлі технологияға, әртүрлі технология бойынша дайындайды. Бор мен саз шикізаты арнайы заводтарға жеткізілгеннен кейін бұлар деген жаңа өңдеу цехтарына қарай жіберіледі. Бұл жерлерде оларды арнайы бункерлерге салып, дозаторлардың көмегімен жаңа мана алған тастарды уатады. Уатылған тасты әртүрлі жаңағы құрамына күл, тағы да басқа нелерді қосу арқылы, қосымша қоспаларды қосу арқылы ленталы транспортерлармен дермендерге түсіреді. Бұл дерменде жаңағы табиғаттан алынған манағы бор, саз, әртүрлі қоспаларымыз дерменде ұнтақталып жаңағы уатылады. Және арнайы силостарда осы дайын болған ұнтақ гомогенизациядан өту керек. Ұнтақталады, оның құрамындағы әртүрлі жаңа қоспалары бөлек алынып, ауасы шығып құрамындағы. Содан кейін манағы ұнтақ тәріздес, жаңа ұн тәріздес ұнтағымыз біздің әртүрлі пештерге түсіп, бұл пештерде жаңағы қыздыру жұмыстар жүргізіледі. Қыздыру кезінде жаңа айттық, құрамынан ауа бөлініп шығады, жаңағы ұнтағы бөлек, шикізатымыз бөлек алынып шығады. Сонымен қатар бұл жаңағы
пештен шыққан шикізат салқындатылып, әртүрлі жаңағы клинкерлеріміз енді әртүрлі жаңағы өзіне байланысты маркасын жаңа айттық қой, бетонның неше түрлі маркасы болады. Қоймаларда сақтау және тасымалдауда бұларды өте жаңа талаптарға сай жүргізіледі. Жалпы бетонды құрамына кіретін цемент енді айттық маркасына байланысты бөлінеді. Соған байланысты цементтің маркасы, бетонның маркасы болады. Енді көріп отырғандай цемент жаңа айттық құрамына, жаңа бетонның қоспасының құрамына цемент кіреді. Сонымен қатар су, малтатас дегеніміз шебень, құм кіреді, және сонымен қатар жаңа пластификатор дейді, арнайы қоспалар қосылады. Бұл қоспаларды не үшін қосады? Себебі бұларды жаңағы цемент кейде тез қатаю үшін қосылады, әртүрлі жаңағы қасиет беру үшін қосылады. Сонымен қатар бетонның құрылымы айттық, жаңа біркелкі емес, оның құрамында әртүрлі құм, жаңа кеңістікті, әртүрлі жаңа ұсақ шағыл тастан құралғандықтан құрамында қуыстар болады. Ол қуыстар химиялық жолмен байланыспаған судан, су буынан және ауадан тұрады. Бетонды әртүрлі жаңағы белгілерге байланысты топтастырады. Ол тығыздығы бойынша бетондар өте ауыр, орташа және жеңіл бетон болып бөлінсе, құрамы бойынша тығыз, кеуекті, қуысты, ірі қуысты болып бөлінеді. Тұтқыр қоспа түрі бойынша цементті, полимер цемент, гипсті, толтырғыш түрі бойынша тығыздық толтырғышты, құрамына гравий, шебень, сонымен қатар қуысты, арнайы толтырғышты болып бөлінеді. Енді қуыс толтырғыш ретінде көбіне табиғаттағы жаңа пемза, перлит, керамзит, шлактар қосылып отырады құрамына. Бетон төсегеннен кейін бетонның жаңағы 1-2 сағат ішінде оның ағып кетпеуін, сонымен қатар ақаулығын тексеріп отырады. Жаңа айттық, бетонды құйғаннан кейін күн астында болсын, желден қорғау үшін әртүрлі жаңағы шаралар жүргізіледі. Мысалы, полиэтиленмен жабу, брезентпен жабу деген сияқты. Сонымен қатар бетонның жаңағы қыс мезгіліндегі күтімі, жаз мезгіліндегі күтімі сақталады. Жаз мезгілінде мысалы бетон кеуіп кетпеу үшін арнайы жаңағы су сеуіп бетін жауып отырады. Бетонға күтім жасау мына жерден көріп отқанымыздай, міне әртүрлі жаңағы жаз мезгілінде су себу, мынау қыс мезгіліндегі жылыту және жаңағы полиэтилен пакеттерімен жабу арқылы бетондарға күтім жасау. Бетонды айттық, жаңағы егер ететін болсақ, сынайтын болсақ, сығылуға, беріктігі созылуға қарағанда 15-20 есе үлкен. Бетонды мысалы ірі конструкцияларға, ірі салмақты конструкцияларға қолдануға болмайды, тиімсіз. Сондықтан олардың құрамына жаңағы арматураны байланыстыру арқылы темір бетон конструкциясын шығарып, соны қолдануға болады. Бетонның беріктігі цементтің түрі мен активтілігіне, цемент суға қатынасының мәніне, сондай тағы да басқа талаптарға байланысты келеді. Бетонның топтарының негізгі сығылып сынғандағы беріктілігі топтарға бөлінеді. Жаңа көріп отырғандай цифралармен B1, B1,5, B60-қа дейін барады. Сонымен қатар жаңа айттық, бетонды реконструкцияға қолдануға болмайды. Енді бетонның құрамына жаңа арматураны қосу арқылы біз темір бетон конструкциясын аламыз. Темір бетон бұл жаңа айттық, бетон мен арматураны біртұтас етіп біріктіруде шығатын материал. Енді темір бетонның қазіргі құрылыста енді қолданбайтын жер жоқ. Бұл өте жаңағы мықты материал. Алғаш рет 1867 жылы бұл Жозеф Мане деген француз жаңағы өнертапқышы өсімдіктерге арналған құмыра түрінде ойлап шығарумен патенттелген екен 1867 жылы. Енді қазіргі кезде темір бетонды жаңа көпір салуда, гидротехникалық құрылыстарда, тұрғын үй, қоғамдық және өнеркәсіптік ғимараттар салуда кеңінен қолданады. Себебі бұл өте мықты, суға төзімді, ұзақ мерзімге шыдамды материал болғандықтан. Сонымен қатар цемент тасында химиялық процестер ұзақ уақыт жүреді. Сондықтан жаңағы бетонның құрылымы оның беріктік және деформативтік қасиеттеріне өте үлкен әсер етеді. Темір бетонды айттық, жаңа құрамына арматура салатын болғандықтан, бұл арматураларда әртүрлі болады. Оларда белгілі бір жаңағы өздерінің көрсеткіштеріне байланысты бөлінеді.
Темір бетон конструкцияларды жасаудағы негізгі мақсат бұл бетонды сығылуға, арматураны созылуға, жұмыс істеуге пайдалану. Бетон мен енді арматура жаңағы біріккенде темір бетон шығады деп айттық қой. Оның енді негізгі қасиеттері бұл отқа қарсы тұрғыштығы, ұзақ мерзімге шыдамдылығы, жоғары механикалық беріктігі, сонымен қатар жаңағы жергілікті материалдарды қолдану мүмкіндігі бұл негізгі ерекше қасиеттеріне жатады. Ал темір бетонның негізгі кемшіліктері де бар. Бұларға үлкен тығыздық, дыбыс өткізгіштік, сонымен қатар жаңағы тасымалдау қиындығы, сосын керекті беріктігіне жеткенше уақыттың қажеттігі мысалы. Енді темір бетон конструкцияларын жаңа айттық, коррозиядан сақтау үшін тығыздығы болу керек. Сонымен қатар жаңағы бетон конструкцияларына әртүрлі қоспа қосу арқылы, мысалы темір бетон дегеніміз арматура қосу арқылы алатын болса, енді полимер қосу арқылы полимеробетон, фибра қосу арқылы фибробетондарды алады. Бірнеше түрлері бар бетондардың. Темір бетон конструкцияларын енді жаңа айттық, күтім мерзімі бұлардың кәдімгі талап бойынша 28 күн. 28 күнде темір бетон конструкциясы белгілі шегіне жетеді. Арматура құрамына қосылатын. Бұл да бірнеше топқа байланысты жаңағы бөлінеді. Жасау технологиясына байланысты, нығайту тәсіліне байланысты, бетінің пішімі бойынша және қолдану тәсілі бойынша. Сонымен қатар темір бетон бұйымдар өндірісінің технологиясы мынадай кезекті операциялардан жүреді. Жаңа айттық қой, бірінші алдымен қалыпты тазалап, ішіне жаңағы арматураны дайындап, соны қалыпқа орналастырғаннан кейін бетон қоспасын құйып, оған күтім жасау. Сонымен қатар темір бетон бұйымдарына бірнеше түрден тұрады. Жаңа айттық, құрылыста неше түрі темір бетон бұйымдар қолданылады. Олар бағаналар, арқалықтар, көріп отырғаныңыздай. Арқалықтар ғимараттың төбелеріне қолданады. Плиталар дегеніміз мынау төбе жабындысы, қабат арасын жабуға қолданады. Ригельдер көбіне өнеркәсіптік ғимараттарға қолданылады. Блоктар, сонымен қатар іргетастарға да қолданылады. Іргетастың негізі темір бетоннан құятуыз. Енді жаңа жоспарымыз бойынша біздің темір бетоннан жасалған әйгілі конструкцияларға тоқталатын болсақ, бұл жерде мына бір негізгі мен бір екеуін алдым. Біреуі өзіміздің мына Родина мать статуясы, Мамаев көрген Волгоград қаласындағы темір бетоннан жасалған конструкция, құйып монолитті. Сонымен қатар Австралиядағы кітапхана ғимаратын көріп отырсыз, және Бурж Халифа Біріккен Араб Әмірлігіндегі конструкциялар. Енді жалпы осы тақырып бойынша мынандай сұрақтарға жауап беріп, дайындалып келсеңіз, және де үйге тапсырма ретінде жаңа бетон дайындау технологиясын жазу, және де әлемдегі темір бетоннан жасалған айтулы ерекше ғимараттар болса, соларға слайд дайындауды үйге тапсырма ретінде беріп отырмын. Және де мына әдебиеттер арқылы өздеріңізге қажетті мәліметтерді мына сайттарға кіріп алуға болады. Назарларыңызға рахмет.